Қаңтардағы жаппай тәртіпсіздік кезінде ұлттық ұлан сарбазы Мадияр Қайсаровтың өліміне себепші болды деген күдікпен қамауға алынған Қазыбек Құдайбергеновке сот үкім шығарды. Ұзаққа созылған шулы оқиғаға қатысты соңғы нүкте облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қойылып, айыпталушы 17 жылға бас бостандығынан айырылды. Енді ол қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша жоғары мекемесінде жазасын өтеуі тиіс. Ұлттық ұлан сарбаздары қаңтар оқиғасы кезінде құқық қорғау органдарымен бірге қауіпсіздік пен қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге жұмылдырылған болатын. Қақтығыс кезінде 55-47 әскери бөлімінің сарбазы Мадияр Қайсаров КамАЗ автокөлігінің астына түсіп оқыстан қаза тапты. Сот сарбаздың өліміне себепші болды деген күдікпен қамауға алынған Қазыбек Құдайбергеновті кінәлі деп танып 17 жылға бас бостандығынан айырды. Бір айта кетерлігі, сотталушы терроризм бойынша да айыпталған болатын. Алайда ол дәл осы бап бойынша, яғни Қылмыстық кодекстің 255 бабының 4 бөлігі бойынша ақталды. Сот үкімі әлі де заңды күшіне енген жоқ. Адамдар тобының алдын ала сөз байласу арқылы, яғни автокөлікті айдап әкетумен әскери қызметшінің өміріне қол сұққаны, соның салдарынан әскери сарбаз Қайсаровтың өліміне алып келген жасалған әрекетіңіз бас сот талқылауында толығымен өз дәлелін тапты деп сот есептейді. Бас сот талқылауында жауап берген куәлер Бабанов, Арқабаев, Әзбергенов, Тұрсыновтардың жауаптарымен, яғни олар бірауыздан сізді КамАЗ автокөлігінің рөліне отырып, оны сарбаздарға қарай бағыттап жібергеніңізді көрсетті.